Құрметті бүгін сабаққа барлығымыз түгел қатысып отырмыз. Бүгінгі сабаққа деген көңіл күйіміз қалай? Жақсы. Өте белсенді жаңағы атсалысып отырайық барлығымыз. Бірдей жаңағы атсалысамыз. Енді өткен сабақта біз станцияның неше түрі бар, станцияның орындайтын операциялары және де бұл жерде станцияда қандай қызмет түрлері көрсетіледі. Осы өткен сабақ туралы біз жаңағы үй тапсырмасында миға шабуыл дейміз. Яғни бұл жерде миға шабуыл. Мен сіздерге сұрақ қоямын, сол сұрақ арқылы сіздер тез жауап беріп, және де сол сұраққа қосымша тағы да сұрақтар қоямыз, яғни қиындату түрінде. Соған жауап беріп отырамыз. Станция нешеге бөлінеді? Кім жауап береді? Айдос? Станция 5 түрге бөлінеді. Ағалық станция, терминдік станция және де сақтау, жүк жолаушы станциялар болып 5 түрге бөлінеді. 5-ке бөлінеді екен. Дұрыс екен? 5-ке бөлінеді деп айтқанбыз. Одан кейін енді осы жерде біз осы 5 станцияны жеке-жеке бөліп айтатын болсақ, ол жерде атқарылатын операциялар. Енді келесі жаңа сабағымызға назар аударайық. Бүгінгі тақырыбымыз жолдың үстіңгі құрылысы. Жолдың үстіңгі құрылысына келетін болсақ, бұл жерде балақ қабаты, шпалдар, рельстер, рельс бекітулері, бағыттама құрылысы және көпірлер жатады екен, жолдың үстіңгі құрылысына. Енді әрқайсысына тоқталып өтетін болсақ, балақ қабаты ұсақталған тастардан, қиыршық тастар, құм, асбест қалдықтары және ұлы тастардан тұрады екен. Шпалдарымыз ағаш шпалы және темір бетон шпалы. Рельстеріміз R50, R65, R75, яғни бұл рельстің үлгілері. Одан кейін рельс бекітулері аралас және тұтас бекітпелер болып екіге бөлінеді. Келесі бағыттама құрылысы. Жылжымалы құрамның бір жолдан екінші жолға өтуі дейді. Көпірлер жолдың табаны болып саналатын аралық құрылыстардан тұратын жасанды құрылыс. Енді бізде бірнеше суреттермен бейнеленген фотоларымыз бар. Яғни біз жаңа айттық. Бірінші балақ қабаты. Балақ қабаты бұл жерде мынау қиыршық ұлы тастар. Енді балақ қабатын екішкеге түсіндіріп өтейін. Балақ қабаты дегеніміз, мысалы, жер төсемін өңдеп болғаннан кейін топырақтың үстіне біз осы қиыршық тастарды төсейді екенбіз. Неге? Өйткені бізде жылжымалы құрамымыз болғанбас үшін, жолаушылардың аяғы не істемес үшін, байланбас үшін біз осында қиыршық тастарды, ұлы тастарды қолданады екенбіз. Және де айта кетерге дейін қалыңдықты төсеп жатыр балақ қабатын. Ал енді мына суретке қарайтын болсақ, бұл жер төсемінен көрсетілген түрі. Мысалы, жер төсемі топырақ, одан кейін барып жаңағы нығыздалған жаңағы топырақтың түрі, яғни бұның бәрі жолды салу үшін су сеуіп, одан кейін барып нығыздап, сосын барып балақ қабатын төсейді. Ойық жерлерді не істейді? Тегістейді. Сосын барып балақ қабатын төсегеннен кейін шпалдың үстінен рельстерді орнатады. Яғни бұл дайын түрінде көрсетілген түрі. Келесі. Мына жерде де рельс, шпал және балақ қабатын көрсеткен. Міне қиыршық тастарымыз төселіп жатыр. Мынау рельстің үлгісі және де мынау нақты орныққандығы және мынаны шпалы ретінде көрсеткен түрі. Мына жерде мына суретке қарайтын болсақ, бұл жерде дайын балақ қабатының төселген түрі. Жаңағы балақ қабаты, шпал, одан кейін рельс. Яғни жолымыз қолданысқа дайын деген сөзді білдіреді. Енді келесі рельске келетін болсақ, балақ қабатын айттық, түрлерін айттық, қалай төселетінін айттық. Енді рельске келетін болсақ, міне рельстің пішіні. Екі рельс жалғанғанмен үстінен қаншама тонна жүк өткеннен кейін бізде не істейді? Үстінен жүктер динамикалық күш түседі.
одан кейін тербеліс күш болады. Сол кезде мына жанама рельстерді ұстап тұрады, жылжытпайды. Иә? Сол себептен бізге осындай жанама рельстер қажет екен. Енді мына суретке қарайтын болсақ, бұл жерде мысалы қызметкеріміз, жол жөндеуші немесе жаңағы темір жолда істейтін қызметкеріміз деп ойлайық. Бұл не істеп жатыр? Рельстің үстін басып өтіп жатыр. Ол бізде темір жолда өте қауіпті белгі, иә? Мысалы, рельстің үстін басып өтпейміз деп айтамыз. Неге? Егерде әсіресе қысты күндері, жаңбырлы күндері, рельсіміз үсті жылтырап жатады, айнадай, аяғы тайып кететін болса, жаңағыдай адамның бойымен бойлас, біздің екі рельстің ара қашықтығы 1520 мм дейміз, иә? Сол кезде адамның бойымен бойлас болғандықтан біз рельстердің үстін не істейміз? Баспаймыз. Яғни егерде құлайтын болса, тура мына мойын тұсымызға келген кезде ол өте қауіпті болады, иә? Ол айтылған нәрсе. Сол себептен біз мына жерде сызып көп қойған аяғының үстінен, яғни бұл жерде басуға болмайды. Келесі. Рельстерді тексеріп жатыр. Рельстерді тексеру кезінде бізде аппараттар бар. Дефектоскоп деген аппаратымыз бар. Яғни осы рельстің бойымен бойлас. Енді келесі суретке қарайтын болсақ, мына жерде бізде шпалдарымыз ауыстырылып жатыр. Қандай шпалдың түрі? Ағаш шпалының түрі. Яғни бұл жерде жұмысшыларымыз, яғни путеевтеріміз өзінің қолдарындағы құрылғылар арқылы шпалдарды ауыстырып жатыр. Яғни істен шыққан шпалдарды, иә? Яғни мүмкін бұл жаңағы күннің көзінен қурап кеткен шығар, мүмкін бұл жаңағы құрт-құмырсқалар жеп қойған шығар, иә? Сол себептен жаңа ағаш болғаннан кейін ол кеуіп кетеді, иә? Сол себептен осындай тәсілмен біз ағаш шпалдарын ауыстырады екенбіз. Келесі. Енді осы бүгінгі тақырып бойынша, сурет бойынша әңгіме, яғни мен сіздерге екі сурет, екі топқа беремін. Осы жерде сіздер әңгіме құрау керексіздер. Міне. Жаңағы бізде көрсетілді ғой осы нелер. Осы бойынша сіздер жаңағы әңгіме құрайсыздар. Міне. Екі топқа өткізейін. Тез-тез бір-екі минуттың ішінде әңгіме біріктіріліп, әңгіме құрайсыздар. Және де бұл суретте қай уақытта түсірілген, нені бейнелейді, қай жерде осы суретке қарап, сол уақыт туралы не айтуға болатынын айтамыз. Түсінікті ме? Тез-тез ойымызды жинақтап, көппен ақылдасамыз. Жолда өтіп бара жатқан жол төселіп тұрған кішкене бір минут уақыт беріп, бір минут қорғауға береміз. Жолда төселіп тұрған емес. Мен жаңа бәрін түсіндіріп өттім. Темір жолда қызметкер өтіп бара жатыр. байланышқанда ағаштар. Бұл суретте қай уақытта түсірілген, бұл сурет не бейнелейді, қай жерде осы суретке қарап, сол уақыт туралы не айтуға болатынын айтамыз. Қаны болды ба? Қаны ойыңызды айтайықшы. Иә? Мына шпал суреттер белгіленген. Ол шпалдың белгіленген себебі құрылыс өтіп жатыр. Шпал төселіп жатыр. Мына ағаш шпал, темірбетон шпалы. Еще мына тарапқа ара бұрыс салынып жатыр.
қолданушы апай айтқанда қолданушы соққан даяқ темір бетон шпал. Ол адамды көп қолданады, кесе ұзақ шығарылуына. Ал ағаш шпалды станцияда қолдансақ болады. Өйткені ол ағаш болады, және олар адам көп болғаннан кейін ауыстыруға болады. Сондықтан сондай мемалды айта аламын осыған. Яғни екі шпалдың түрі де бізге қажет екен, иә? Бұл жерде екі шпалдың түрі бейнеленген екен, иә, суретке. Келесі топтан қандай ойларыңыз бар? Суретті көрсеттік, иә. Бұл күндізгі уақытта болып жатқан жағдай станцияда қандай уақытта бейнеленеді, иә. станцияда жолда адамдар рельстің үстін жолды басып өтуге болмайды дегенді білдіреді. Адам денсаулығына зиян келтіруі мүмкін, құлап кетуі мүмкін, және тағы басқа жағдайлар болып қалуы мүмкін. Аяғының тайып кетуіне байланысты, иә. Рельстің үстінің жылтырынан жаңағы адамның аяғы тайып кетуге мүмкін, сол себептен ол жағдайда рельстердің үстін басуға болмайды деген көрініс екен. Яғни ол жерде күндізгі уақытта бейнеленген және қай жерде станцияда болып жатқан жағдай екен, иә. Жақсы. Енді келесі. Мен сіздерге жаңағы стикер таратамын. Осы стикерлер арқылы сіздер осы жаңағы сабақта мынандай жаңағы ой түйдім, немесе мен нені үйрендім, маған не қиын болып көрінді, не күрделі болды, мен нені үйреніп келемін деген сияқты сұрақтарды мына стикерлер сіздерге таратамын. Сол стикерлерге жазып, кішкене ойларыңыз көп емес, кішкене ойларыңызды жазып, тақтаға жабыстырсаңыздар болады. Әркім өзінің ойынша не түсіндік? Бұл жерде сіздерге сабақта не қиын болды? Не күрделі болды? Нені үйренгілеріңіз келеді? Сол жайында жазсаңыздар болады. Және де тақтаға тұрып жабыстырып қойсаңыздар болады. Мен сол арқылы сіздерді бағалап белгілеп қоямын. Мен нені үйрендім? Қашан өз ойларыңызды жазып отырыңыздар. Сабаққа байланысты жаңағы жолдың үстіңгі құрылысына байланысты. Яғни бұл стикер арқылы әртүрлі ойын білуге болады. Өз ойларыңызды жазсаңыздар, жабыстырып, тақтаға қойыңыздар. Ішінде біреуінің ойын ғана айтып өтейін. Бұл жерде мысалы мен бұл сабақта балас қабатын өте жақсы түсіндім және рельс түрлерін жақсы білгім келеді дейді. Келесі сабақта рельстің үлгілеріне видео жаңағы неміз бар, ролик дейміз ғой, сол бойынша жақсы да тереңдетіп өтеміз. Барлығыңыз жақсы түсінді деп ойлаймын. Сіздерге көп рахмет. Жақсы атсалыстыңыздар. Қош сау болыңыздар.